Біз тікелей эфирдеміз, және бізде жаңалық кеше хабар арнасында «Қимылдама» атты жаңа телехикая көрерменге жол тартты. Отандық сапалы кино сериалдардың көбейіп келе жатқанына қуаныштымыз. Әрине, жалпы атауының өзі ерекше болғанын бұл хикаяның, телехикаяның жанры қандай, мақсаты не, қанша бөлімнен тұрады, өзге де қызықты сұрақтарға жауап беретін біздің студияда ұжымның өкілдері бар. Продюсер Дүйсен Қалымжанов және актер Аманжол Хасанов. Қош келдіңіз. Хасенов, иә? Хасенов. Хасенов. Өте қуаныштымыз. Қайырлы күн. Иә. Енді фильм, сериал, хикая 21:45-те хабар арасына кеше бірінші рет шықты, иә? Иә, кеше барлықтарыңызға біріншіден тағы да қайырлы күн. Кеше біздің телехикаямыздың тұсаукесері болды. Бірінші сериясы көрсетілді. Бірінші серия кім үлгермей қалса, YouTube желісінде хабар телеарнасының YouTube арнасына көрсеңіздер болады. YouTube арнасында бар. Жалпы тизерінде қазір қосып көріп алғанымыз жөн болар еді. Көрмегендер үшін. Көріп алайық. Қимылдама! Давай, парасам. Не план? План изменились. Стоп, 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 тиктер, тиктер. Бежал бұл гражданский. Біз айналысып жүрген іске араласып еще біздің формамызды киіп алған. Қос полиция не еді? Жоқ, мен полиция қызметкері емеспін. Мен кәдімгі блогермін ғой. Бұл көпір блогы, мен Бауыржан Бекжан. Бір жерге қадалғаннан қадалып тұра бересіз бе? Вау, мынау бір блог бастыр ғой. Керемет. Экшн, экшн, драма, деп жалғастыра берсеңізші, дейсеңіз. Жанр комедия бар деп естіп жатырмыз. Иә, бұл жерде біз барлығын қамтыдық. Бұл жерде экшн да бар, комедия да бар, драма да бар. Енді басы комедияны басталғанымен соңы драмаға ұласады. Бұл негізі Астана қаласындағы үлкен масштабтағы шынайы оқиғаға негізделген телехикая. Жалпы, иә, оны барлық бағдарламада барлық жерде айтып жатырмыз. Бұл ел ордадағы түсірілген телехикая. Егер 12 осы жолы хабар арнасындағы осы маусымдағы 12 хикая болса, соның 11-і басқа қалаларда түсірілсе, жалғыз ел ордада түсірілген хикая. Иә. Және де толықтай жұмыс істеген команданың барлығы, актерлік составтың да барлығы, барлығы елордалық маманда. Елорданың хикаясы дейсіз ғой. Біріншіден тұсаукесеріңіз бе? Иә. Yeah. Және Данияр мырза, кешіріңіз, мен сұрағымды қояйыншы. Кастингке қалай қатысуға болады? Кастинг елордада болса. Кастингке әрине, біз тек қана қуаныштымыз. Келіңіздер, міндетті түрде нөмірмен алмасайық. Құрметті көрермендер, біздің студияда продюсер Дүйсен мырза міндетті түрде бүгінгі эфирімізді соңына дейін көріп, сұхбаттың соңында бұл кісілерге хабарласып, кастингке де бағыттарыңызды сынап көріңіздер. Екінші маусымы ғой, иә? Жоқ, бұл бірінші маусым. Екінші маусым ғой кастинге. Енді егер бұйырса, хабар телеарнасы бізге екінші маусым беріп жатса, онда әрине біз екінші маусымды түсіруге дайын боламыз. Дұрыс айттыңыз, дейсеңіз. Біздің жаңа телехикаямыздың соңына да екінші маусымға көрсетілетін нелерде бар. Кастинг туралы сәл ертерек айту әңгімелерден де. Аманжол мырза, жалпы фильм басты рөлде өзіңіз сомдадыңыз, иә? Менің кейіпкерім негізгі кейіпкерлердің бірі. Толық айтуға болады, полиция қызметкерісіз. Мен, иә, полиция қызметкерімін. Жедел уәкіл. Оперативник дейді ғой. Иә. Шамасы жасы 30-дарда, бойдақ. Өзі сол мамандықты бала кезінен армандап таңдап алған. Яғни, көлденең бір қосылған кейіпкер емес те. Жалпы осы мамандықтың дерзкий қана ғой. Иә, айтпақшы. Қатал полицей және жұмсақ полицей деп бөлінеді ғой, сіз қатал тұрсыз, иә? Қанат Алимов, лейтенант Қанат Алимов. Одан бұрын біз білесіз бе, сөзіңізді бөлейін, Данияр Аманжол мырза, біз басты нәрсені айтып үлгерген жоқпыз. Өйткені бізді әлі де бірінші серияны көрмеген көрермендер бар. Жаңа ғана қосылғанына көрермендер үшін хикаяның желісін түсіндіріп өтейік. Блогер танымал, аяқ астынан өзіңіз айта ғой. Аяқ астынан қоғамда шу тудырып, одан кейін ішкі істер қызметіне полиция қызметкері ретінде шақырылады. Эксперимент ретінде пранкер шақырылады. Содан кейін қалай өрбейді? Ол полиция қызметкеріне кіргісі келеді. Өзінің арманы. Иә, бірақ енді жоқ, ол тек қана әлеуметтік желідегі өзінің бір несі ғой, социалды эксперименті ғой. Оны жасап жүреді, оны шақырады. Шақырған соң жаңағы біз сені марапаттаймыз, өйткені аяқ асты ол бір кәдімгідей қарулы бір топ қылмыскерлер ұстап алады. Оны жаңағы енді оны шақырғысы келеді, бірақ ол марапаттағысы келеді. Бірақ ол блогерді біліп қойғандықтан ішкі істер қызметкерлері енді айтады: жоқ, сен блогерсің, сен біздің қатарымыздағы адам емессің, біз сені
марапаттабаймыз дейді. Енді ол кісі енді ашуға бел алады, абой аударады, содан кейін ол жаңағыда өзінің әлеуметтік желіде, Инстаграмда өзінің наразылығын білдіреді дегендей, ол енді назарлығы бүкіл халыққа, общественный резонанс болып шығады. Барлық Өйткені біз кеше ғана Хабар телеарнасының Инстаграм желісіне парақшасына бір тизер салдық шықпас бұрын. Бір күннің ішінде 400 мың қаралым жинады. Сұранысқа ие болады деген ойдамын. Бір үлкен бір сенім бар. Жақсы. Ал осы сериалдың жалпы көрерменге берер мақсаты қандай, ойыңыз қандай? Соны айтайықшы. Қанша бөлімнен тұрады? Жалпы негізі 15 бөлімнен тұрады. Әр бөлім 42 минуттан. Ең басты сұрақ бұл әділдік пе әлде абырой ма? Честь или справедливость. Басты сериалдың мақсаты сол. Біздің кейіпкерге де қойылатында, бас кейіпкерімізге қойылатында сұрақта сол. Бұл сұрақты енді кез келген адамға да қойса болады. Солай қой. Жаңа сіздер студияға келмес бұрын, мен бір әріптестерімнен сұрап жатырмды. Фильмнің атауы не үшін қимылдама? Сөйтсем, оның да өзіндік бір ерекшелігі бар екен. Өзіндік әрине бір фишкасы ерекшелігі бар. Қимылдама. Стоять дейміз ғой, енді оларша айтқан кезде, солай қимылдама дейміз ғой. А солай істей ма полицейлер? Жақсы, қадырдың сұртында бұл жайлы да қалжыңдамыз. Қимылдама 21:45-те бүгінде ғой. Бүгінде Хабар телеарнасында біз түсірілім барысында машинаны аударып тастаған болатынбыз. Міне осы қызықтар туралы сұрайыншы, Аманжол мырза. Барма уақыт, бір сұрақ қана қойып үлгерейінші. Қандай қызықтар болды телехикая түсірген кезде? Қызықтар өте көп болды негізі. Қысқа ғана. Өз басымнан өткен бір қысқасын айтайын енді, бірақ ол жерде сіздерге бірінші рет айтайын деп тұрмын. Бұл жайлы ешкім... Эксклюзив деп айтайық. Иә, түсірілім тобы да білмесе керек. Так. Иә, бұл енді өзімнің көңілімнің түкпірінде, жүрегімде сақтап жүрген құпиям деп қойсам да. Қандай? Жалпы біз бір серияда тапаншамен, тапаншаны қолдандық. Кәдімгі тапанша. Бізге енді оқуға арналған құрал берген шығар, иә. Сол тапаншаны көрген кезде енді күнде ұстамаймыз ғой. Бала кезден қаруға құштарымыз әлгіні жаңағы дайындалып жүріп, сөзімді қайталап жүріп, қимылдарымды қайталап жүріп, қайта-қайтаға затворын тарта береді екен. Басып, затворын тартып басып, бір уақытта дәл сүрілімге енді бір минуттық дайындық деген кезде затворым артқа қарай қайтпай қалады ғой. Оны мен сахнада қолдануым керек. Не істейміз енді? Түсірілім алаңында қолдануымыз керек сол картинамызда. Содан кейін қарап жүріп, сценарийдің үстінде, үстелде тағы бір тапанша жатқан көрін, менікіне сәл ұқсайды екен де, бірақ ол да біреудің реквизиті ғой қолданатын. Ауыстырып алдыңыз. Мен кінәлі адамды таптым. Ешкімге айтпай, соны ауыстырып алдым. Шынайы тапанша болып шықты ма? Иә, шынайы тапанша. Енді әріптестер сіздерге... Өте қауіпті? Бір кесірін тиіп кеткен болса айтып бермеңіздер, иә. Бәрі де өнер үшін, бәрі де эфирде кешірім сұрағаныңыз әдемі болды енді. Жақсы. Керемет. Мен тағы да естеріңізге салайыншы. Әлде де уақыт бар екен, сұхбаттасайық. Жалпы бұл шынайы желімен түсірілген телехикая, бірақ сценарийді жазуға қанша уақыт жұмсадыңыздар? Негізі бұл телехикаяның авторы шоураннер Қазбек Рүстембеков. Ол кісі ВГИК Всероссийский государственный университет кинематографии да оқып бітірген. Я Мәскеуде қойыш режиссер да оның әріптесі, Мәскеуде оқыған бітірген. Енді ол кісілер жаңағыдай Қазақ ұлттық университетінде тамамдаған болатын. Білікті мамандар 2020 жылдан бастап ол кісілерде өзінде ой туындаған осындай бір керемет телехикая жасасам деген. Бұны жасамас бұрын біз Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігімен тығыз қарым-қатынас жұмыс жасадық. Бірнеше ол кісілерге бейнебаян жасадық, түсірдік. Ол кісілермен бірге бірнеше патрульдік выездарға шықтық. Екі жылдың төңірегінде сол кісілердің ішкі кухнясына кірдік. Кіріп, барлығын жаңа біліп, сұхбаттасып, әрбір салада жұмыс істеген адамдармен. Сосын осындай бір керемет туындыны шығардық. Сондықтан максималды тұрғыда халыққа жақын болсын деген ниетпен. Жақын болсын деген... 15 серия қанша уақытта түсіріп біттіңіздер? Түсірілім 45 күнге созылды. Өте қысқа мерзімде? Жоқ. Жоқ, олай емес па? 15 серияны қанша? 15 серияны 45 күнде болды, өте ұзақ. Қанша түсіру керек? Негізі жоспар бойынша біз ойлағанбыз 36-35 кіреміз деп, бір айда. Жақсы ғой. 45. Енді біз түсінбеуіміз мүмкін. Күніне 15 сағат жұмыс істесеңіз, тоқтамай 45 күн. Ауырлау. Иә, ауырлау. Адамға жақын болу керек, көрерменге жақын болу керек деп айтып қалдыңыз. Продюсер мырза, Дүйсен мырза, өзіңіз айтыңызшы, қазір халыққа не жақын? Білеміз енді Хабар арнасына арнайы шынайы желімен түсірілетін сериалдар өте көп. Телехикая Бозторғай да шықты жақында, сіздердің сериалдарыңыз. Сонда шынайы желімен түсірілетін хикаялар жақын болып келе ма? Сұранысы бойынша, рейтингі бойынша?
Енді кез келген адам өзін көре алады ғой. Экранда өзін көре алады, өзіміздің басымыздан оқыған. Біздің сериалдағы оқиғалар осы біздің елімізде болып жатқан оқиғалардан алынған ғой. Кәдімгідей аты шулы бір Тенгри Ньюсқа шығады, басқа бір әлеуметтік парақшаларға да шығады, сонра шыққан дүниелерді алуға тырысты. Керемет, дәл осындай жанрмен түсіруге танымал актерлар жүр екен ішінде байқап. Алмат Сақатов, Елдос Шайкенов бар, Алтай Нөгербекдің ойнаған және де Асылбек Қапаев бар, Ерлан Малаев ағамыз бар, иә, өте білікті мамандар көп екен, состав Инстаграмда салып жатқан осы фильм екен ғой. Иә, иә. Және ең жақсы плюсы осы жобаның сіздің сериалыңыздың міндетті түрде екінші сезонды күтейік деп айтып қалайыншы, тағы да қайта айтам. Сол сериалда, сол екінші сезонда Лунара ойнап жүру әбден мүмкін. Рахмет, мен құптайым бұл идеяңызды. Бір қызық оқиға айтайын ба, біздің режиссер айтады, жігіттер осы түсірілім барысында машина аударайық дейді. Сіз мен айтамын ғой, жарайды деп келісеміз басында. Сіз бірақ енді қаржылыққа келген кезде есептейміз, былай есептейміз, былай есептейміз, қаражат жетпейді. Осында Еламанға барамын да айтамын, Еламан, осылай-осылай өкінішке орай біз аудара алмаймыз. Былай көндірем, былай көндірем, басқа художественное решение керек деймін. Ол ойластырады, табады, ол сахнада түсіріліп бітеді, аудармаймыз. Одан кейін таңертең осылай бір 80 км жерде бір ауылға бардық, түсіріп жатырық, бізге игровой машина жоқ болып қалады. Тез арада бір анжеден выход іздеу керек, табу керек та, соны барып машинаны тауып, бір жарты сағаттың ішінде алып келем балаларға, міне осы машинамен түсіресіздер деп. Осында өзімде шұғыл шаруамен қалаға кетіп қаламын. Қалаға кетіп қалсам, бір кезде түсірілім аяқталады, бітеді. Одан кейін машинаны апара жатқан кезде маған қоңырау түседі. Алло десең, осылай бізде чипі машина аударып тастадық дейді. Кадрда емес. Ой, машинаны аударып тастадық дейді, иә. Сол енді кеше ғана сол машинаны істеп бітіріп. Қойыңызшы, кадрға кірмей қалған ба? Кадрға кірмей қалған. Не деген әлсіздік? Кадрға кіру керек еді. Әділсіздік. Жағыңыз келіп тұр ма? Жақсы, енді шығын шықпай кіріс кірмейді. Бәлкім екінші сезонның түсірілуіне шыққан шығын шығар. Енді фильмдеріңіз рейтинг берсін ең бастысы. Әмин, әмин. Яғни теледидарда рейтинг бар қазір. Ютубтағы рейтинг ол мүлдем бөлек. Әлеуметтік желілердегі ол мүлдем бөлек, сондықтан да жақсы қаралым жинасын енді. Ең басты екі жанрды, үш жанрды қамтып отыр екенсіз, комедиялық, драма, экшен және шынайы желі оқиғасымен. Біздің студияда болған продюсер Дүйсен Мырза және Аманжол актер Мырза. Міндетті түрде хабар арнасындағы дүйсенбі мен жұма аралығында кешкі 21:45-те шығатын қимылдама телехикаясын көріңіздер. Рахмет көп-көп студияға келгендеріңізге. Бізде дәл қазір үзіліс, ал үзілістен кейін заңгерге кеңес айдары.